Бүгін алғыс айту күні. Осы датаға орай Қарағандыда менің елім менің тағдырым атты мерекелік фестиваль өтіп жатыр. Шаһардағы достық үйінде ұйымдастырылған мерекелік шараға Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері, мемлекеттік мекемелер мен саяси партиялар және жастар ұйымдары атсалысты. Дәл қазір осы өңірдегі меншікті тілшіміз Айнұр Абдиева бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Айнұр, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Астана. Бүгінгі мерекені әсіресе аймақтағы этномәдени өкілдері ерекше көңіл күймен атап өтіп жатыр. Мұнда түрлі ұлт өкілдерінің билері тамашаланып, әндері шырқалуда. Сондай-ақ шара барысында қолөнер шеберлерінің көрмесі де ұйымдастырылған. Жалпы Қарағанды облысында 70-ден астам этномәдени орталық бар. Оның өкілдері аймақтағы татулық пен ынтымақтастықты нығайту жолында бірқатар жұмыстар атқарып жатқандарын да айта кету керек. Оның ішінде мәдени шаралардан бөлек өңірде шағын қалашықтар тұрғызып, қарапайым халыққа жұмыс көзін ұсынғандарды ұмытпаған жөн. Қазір мен қасымда Қарағанды облысы Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының басшысы Ерлан Құсайын. Ерлан Бейсенбайұлы, бүгінгі мерекелік шараға қысқаша шоу жасап кетсеңіз. Иә, ең алдымен өздеріңізге белгілі, осыдан 2 жыл бұрын 2016 жылы елбасы жарлығымен 1 наурыз алғыс айту күні болып белгіленген болатын. Содан бері міне 3 жыл қатарынан бұл айтулы мереке кең көлемде бүкіл ел болып атап өтіп келеміз. Бүгінде Қарағанды өңірінде аталмыш шараға орай үлкен этно фестиваль ұйымдастырылуда. Жалпы алғыс айту күнінің тамыры терең, астары тереңде жатқанын айтуымыз керек. Бұл ең алдымен қандай қиын қыстау кезеңде де өзім деп келгенді өзекке теппеген қазақ халқының кеңпейіл мінезіне, кеңпейіл қасиетіне, қасиетті қазақ жеріне деген тағзымның кереметтей көрінісі болатын болса, бұл екінші жағынан осы елдегі ырыс пен ынтымақты, береке мен бірлікті, татулық, тұрақтылық пен тұтастықты насихаттап келе жатқан Қазақстан халқы ассамблеясына деген бір құрметтің айрықша бір белгісі деп есептейміз. Сондықтан да осы мүмкіндікті пайдалана отырып, барша қазақ елін, қазақстандықтарды осынау айтулы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің еңсесі биік, мәртебесі қашанда биікте болсын, көк байрағымыз желбірей берсін. Рахмет, Ерлан Бейсенбайұлы. Ал алғыс айту күні қаладағы барлық кітапханалар мен мәдени орталықтарда кең ауқымда тойланып жатыр. Мендегі бар ақпарат осы. Жанар. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Айнұр Абдиева болатын.